Ал, бастайық эфирді Айсұлу, келе қойыңыз. Қалайсыз? Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Шүкір, аман есен. Өте әп-әдем болып отырсыз. Рахмет. Көптен күткен үміткеріңіз алдында келді, бірақ сіздер сырласуда қалдыңыздар, ортаға шықпадыңыздар, ә? Шықпадық, ә. Кездесу болып еді? Иә, кездесу болды. Кеше сұрадым. Кеше болу керек еді. Кеше кездестіңіздер. Олай болса, сіздің үміткеріңізді ортаға шақырайық. Білейік жаңалықтарын, келіңіз. Ал, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіздер ма? Қалыңыз қалай? Жақсы, бәрі болып, шүкір, Аллаға шүкір. Біздің қызымызды қуантып, мына жерде бізде қуантып қалдық, өзі нәптен зікіп кішкентай қыз еді. Гүліңіз де соған лайықты, әп-әдемі. Рахмет көңіл бөлгеніңізге, бізде өте қуантып қаламыз. Енді жаңа сұрадым. Экспо-дан басқа ешқайсы қуанбайды-ау. Алдынан бері сұрап жатырмын, кеше өзі айтқан болатын, кездесуге барамыз, жоспарлы түрде деп. Қайда бардыңыздар кеше? Кеше бардық, кездесуге негізі план бойынша неге барымыз көріп болған, тауға қарай. Ожақ болмай қалып, қыса жүрген суық болып, суық деп шықпай қалып, сөйтіп, неге ойын сауық кешеніне бардық, сөйіқті отырдық кафеда, сөйіқті әңгімелістік. Сіз суықтан қорқатындай не? Еліміздің астанасынан келіп, ол жерде нағыз суық деген, бізде жып-жылы сияқты оның қасында? Я, білмеймін, ойладым, қалай жер қатты суық болады деп, қыздардан сұрадым, айтады, ол жақ суық. Естесін, ұлшы бір жерге барып отырайық деп. Сосын мен айттым, күнге отырайық, бір жерге ұлшы сөйлесіп отырайық. Сосын отырдық, әңгімелестік. Иә, алдында айтпесе, алтайда тауға шығам деп жаурап қалып еді ғой. Астананың адамдары білмеймін енді. Бізге қайта үйретудің орны өздері жүр. Иә, сонымен отырдыңыздар, жаныңызда біреу болды ма, қыздар дейсіз? Жоқ, екеуміз ғана болдық. Қыздардан сұраған болатын мы, Көктөбеге барсақ қалай болады деп. Олар айтты, ол жақ суық, тоң қаласың. Салқындау. Иә. Қанша уақыт өткіздіңіздер? Қанша отырдық? Примерно бір 2 сағат қой. Иә. 2 сағаттай. 2 сағат отырдық, иә. Жақсы, олай болса видео, фото бар ма? Бар. Көрейік. Болды ма? Болған ма? Мына жерде енді жайғасып. Жо, енді қайырмасына келіп, қазір бәріміз белейміз ғой деп дайындалып жатса, сіздердікі не? Басы бар да, аяғы жоқ. Мен айтқан білек деп. Сосын бұл кісі жоқ, білемей қойық деп айтасын, жарайды, бұл сүре салдым. Білемей қойық дегенде жаңа бастап жатыр еді ғой, кереметте қалып. Сіз қолдау көрсетсеңіз, биден жіберетін сияқты ол жігіт. Жоқпыз енді, TikTok негізі жоқпыз. Енді біздің ережелеріміз сондай, біз көргіміз келеді, қайда бардыңыздар, не істедіңіздер деп, мына жерде кереметтей бір кино түсіріңдер деп айтып жатқан жоқпыз ғой. Кішігірім болса да, енді 2-3 минут болса да, келесі жолы. Келесі жолы болады обязательно. Болса, егер. Болады деп қоясыз, Айсұлу енді білмеймін, жалғастыра ма, жоқ па, сенімдісіз ғой. Айсұлудың көңілінен шықтым деп ойлайсыз ба? Мен ол жағын қазір айта алмаймын енді. Өзі айтып көрсін, өзінің керемет дауысымен. Ой, керемет дауысымен алдында қоңыр дауысты естіп, ұрысқанын естіп келдім деп еді бұл жігіт. Не туралы сөйлестіңіздер? Сол өзінің қызықты оқиғаларын айтып маған әңгімеге өте жақсы екен, андай бірімізбен сөйлесіп, жақсы тіл табыстық, ақ көңілді екен, андай мейірімді адам. Өзі туралы не білдіңіз? Өзі туралы сол ана жұмысы бойынша өзі андай прям жұмысын жақсы көреді екен, хобби мен сол жұмыс болып ары қарай кетті ғой бұл кісіде. Скоро повышение болады деп мақтанып қояды маған. Арнайы курстардан өтіп жүрсіз ба? Жоқ, өзім үйрендім ғой. Жаңында айтып қалды, повышение дейді белгілі бір деңгейде. Жұмыстық деңгейі ғой. А, жұмыста көтермек сізді, иә, сіздің неңізді, жұмысыңызды, иә, одан бөлек отбасы, білмеймін, ата-анасы туралы. Иә, сұрадым, мамам не деп жатыр, туған туысқандары не деп жатыр деп. Жақсы, ой, жамам ештеңке айтып жатқан жоқ деді, бәрі жақсы деді, жақсы ойда деп айтты. Сізден де сұрайық, не айтып жатыр? Айсұлдың бір қатты ұнаған жері бір көзге тіке қарап сөйлейді екен да, көзге тік, маған сол ұнайды да, соны ұнады маған кеше. Сол. Экспо, бір күн эфирге шықпай жиналып қалды ма сұрақтарыңыз?
Сындайла. А, жана енді жұмыс істеп жатсыз ғой, сізді повышение деп отырып құттықтаймыз. Енді мысал ретінде қараңыз, ертең бақытты болсаңыз, отбасы болсаңыз да. Көп отбасы бар да мысал ретінде жұмыстан қысқарту болады да. Алдағы уақытта қалай ойлайсыз, сіз енді өзіңіз жұмысыңызда қаласыз ба, или отбасы болып бірге бір жеке кәсіп ашасыз ба? И қандай кәсіп ашасыз? Кәсіп ашып? Тура сол неде? Салада ашам. Енді Қазақстанда көп кәсіп ашылғаннан кейін көп кәсіптер енді бір-біріне конкурент болып енді өшіп қалады ғой мысалы ретінде. Ертең қорықпайсыз ба кәсіп ашқаннан кейін тұрақты жұмыстан кетіп қалып, ана кәсібіңіз өшіп қалса енді өкінішке орай ақша болмай қалады дегендей. Сол үшін кәсіп ерекшелік кіргізу керек қой, ерекшелік болса кәсіпте жүреді. Қазақстаннан қандай ерекше кәсіп кіргізейін деп жатырсыз, чтобы Қазақстанда кәсіп ашылмағандай? Оны енді болашақта көре жатырмыз, қазір ойланып отырмыз. Біздің экспоның ақшасы көп та, соны қайда жұмсарын білмей, серіктес боламын деп жүрген сияқты сұрады ғой, енді қандай кәсіп, қандай кәсіп деп. Фантазия көп қой, шығара білесің. Жақсы, басқа Біржан? Бір Даниярға бір қызық, өзімнің бір көкейімде жүрген бір сұрақты қойғым келіп тұр да. Данияр, мынандай мәселеде, егер сен Айсұлуды мысалы таңдап келдің, мысалы Айсұлуға сезімің бар, жақсы көріп тұрсың, бірақ бөтен бір қыз кеп саған өзінің сезімін білдірген, қалай ол, қалай түсінесің, бір сезімін білдірсе, қазақи көзбен қарағанда қандай сенің ойың соған? Енді қалай айтсам екен, мен негізі... Сен біліп тұрсың, что жоқ деп айтатын, бірақ ол қыз саған келіп сезімін білдіріп тұр да, сен айтып тұрсың да, жоқ болды деп. Мен тек Айсұлуды ғана деген сияқты. Сондай ситуацияда қазақи көзқараста сенің ойың қандай? Қазақи көзқараста? Енді айтасың, түсіндіріп, қазақшалап тұрсып айтасың қазақи түрде. Ортаға қосылған үшінші адамға не дейсіз деген сұрақ қой, менің түсінгенім бойынша. Енді түсіндіріп айтасың ғой, осындай осындай, мен жүрегім басқа жақта, сен жүрегің менде болса, менің басқа жақта деген сияқты ғой. Yeah. Қазақ тілінде. Оны, ондай қыздарды жалпы қандай қыз деп былай ойлайсыз, мысалы қыздар бөлінеді ғой, сіздің ойыңыз ондай қыздарға қандай мысалы? Үшінші болып келіп сізге сезімін білдірген. Мен түсіндіріп айтасың ғой. Жалпы менің түсініп отырғаным Біржанның сұрағы, қыз келіп бірінші сезімін айтса, соған қалай қарайсыз? Иә, дұрыс па қыздың бірінші қадам жасағаны жоқ? Басынан өткермейді, өткерсе айтамын ғой. Ал сіздің басыңыздан өтпесе, мына жерде қарама-қарсы отыр, yeah. бір-біріне Біржанның сұрағы тікелей Мариямға қатысты болып тұр ғой кешегі жағдайға байланысты. Иә, Біржан, сен маған тікелей сұрақ қоя алмағандықтан үміткермен айналып келіп сұрақ қойып отырсың ғой, иә? Дорогой мой, мен саған айтайын. Егер сұрағың болса маған, мен бетіме келіп айт, сен жігітсің ба? Маған бетіме айтуың керексің. Сен кешегі көкейіңді тесіп кеткен сұрақ, иә, соны айтып тұрсың ғой, көкейім тесіп кетті деп. Сенің кешегі сол сұрағың, сен соны үміткерге айналып келіп қойып отырсың. Мен саған тағы да айтам. Біріншіден мен сезім білдірген жоқпын, жай танысып көруге ұсыныс жасадым. Екіншіден сен біліп алып барып сөйле, мен сен түсінбеймін, не үшін қыстырылып бұл жерде араласатыныңды, және де қазақи тұрғыдан айтқан кезде деп, осы сен осы жерде отырып пікір айтқан кезде, заманауи, мен заманауи жігітпін деп пікір айтқан кезде, сенің осы қазақи деген сөзің сенің екіжүзділігіңді білдіріп тұрады осы жерде бар ғой. Өйтіп маған ехидный күлкімен күлмей ақ қой біріншіден. Иә, мен ешқашан өйтіп қазақи деп, бірақ өзімнің былай сөзім, ісім бәрі современный болғанмен, түпкі тамырым өзім қазақ болғаннан кейін қазақи көзқараста қараймын. Айналайын, оның несіне енді айта бересің 145 рет. Сен өзің ауылдан келгенін білдіртпей, айналайын деп сөйлемей ақ қойшы, хорошо, қазір. Мен қалай сөйлегім келеді, солай сөйлеймін. Өзіңнің субординацияңды сақташы кішкене. Мынандай мәселеде сен кеше тірнектеп жинаған өзіңнің абыройыңды мен осы уақытқа дейін сені сыйлап келдім да, осы өте осы жердегі ең былай қарап тұрсаң былай өте тәрбиелі қыз деп, енді сен мына жерге келдің да сол тірнектеп жинаған қадіріңді сен кеше челіктеп, иә, абыройыңды шашып тастадың да мына жерде. Сен қалай қарайсың өзің білмеймін, сенің базар жоқ, бірақ сен енді Европаға еліктейтін шығарсың. Жігіт пен қыз бірге тұру керек, бірақ соңғы шешімді еркек адам қабылдау керек та. Сен енді онда білмеймін енді, сен каждый еркекке барып айт, мен сені ұнатамын, мен саған ұнату сезімім бар деп әрқайсына бара берсең, саған деген көзқарасы елдердің өзгереді деп ойлаймын. Енді ойламасам да мен түпкі солай деп ойлап, адамның ішінде ой қалыптасады сондай.
Біріншіден айтайын, Біржан, базар жоқ деп, бұл жерде жаргондарында тұғудың қажет жоқ. Біреуді сөзіне ұстау отыр екенсің, өзің дұрыс сөйлеп, сол айтқан сөзіне лайық бол деген келеді саған. Және де мен тағы да қайталап айтам, мен медетке сезімімді білдірген жоқ, мен медеттің кеткенін қаламағандықтан, біз сыртта ағалы қарындас ретінде жақсы сөйлескендіктен, мен мүмкін бір-бірімізге деген сезіміміз ашылар деп, ана орындыққа отырдым. Онда тұрған мен ешқандай олқылық көріп тұрған жоқпын, Біржан. Қазір 21-ші ғасыр, мен заманауи қызбын, тағы да айта кетем, қазір 21-ші ғасыр, онда тұрған ештеңе жоқ. Қазір қыздар егер де жігіттен мүмкінді күтіп жүре беретін болса, онда жігіттер, қазір жігіттер шынды айтсам, көпсі 80% деп айтайын, көпсі қызға сөз айта алмайды. Тем более қыз егер әдемі болып тұрса, Біржан, ол сенің де бойында бар. Егер қыз әдемі болып тұрса, оған сөз айтуға қорқады. Осы жерде өзіңді мысық болып жүрдің ғой, мына жерде отырып, мен сенің бұрынғы эфирлеріңді қарап шықтым, Біржан. Сол кезде мен саған көзқарасым мүлдем басқа болған. Кешегіде мен осы эфирге келіп, қатысушы болып келгеннен кейін, саған көзқарасым мүлдем өзгеріп еді. Қазір тағы бұрынғы көзқарасым менің айналып келді. Жақсы, біз қазір кезекті жарнамаға беруіміз керек. Жарнамадан кейін жалғастырамыз. Үміткер арқылы Мариямға сөз тигізбек болған Біржан, өзіне сөз салама, ұнату сезімін білдіреме деп Мариямнан күткен секілді, жалғасын жарнамадан кейін білетін боласыздар. Эфирде бір болай жобасы, біз жалғастырамыз. Ортада Айсұлу, үміткер Данияр, екеуі керемет кездесуге барған. Бірақ сол кездесу туралы әңгімелесіп отырған кезде, Біржанның бір ойда жоқты бір кереметтей көкейін тесіп бара жатқан сұрағын қою арқылы Мариямға тесті. Мариям өзінің жауабын айтқан болатын, қосарыңыз бар ма? Иә, ол айтып отыр ғой енді. Иә, Мариям, сен енді көкірегің келесің да енді. Мен әдемілігім, егер сенің әдемілігің бар ғой, ішің, жан дүниең әдемі болмаса, сенің әдемілігің бес тиындап жүрді. Егер реально сен маған ұнасаң, мен баяғыда сенің жүрегіңді жаулап алатын едім да. Ал енді былай өйтіп, намекатеті өйтіп айтудың қажеті жоқ та. Сондықтан енді менің көзқарасым саған деген уже басқалай да, уже лег, қалай айтсам болады, жүріп қалған қыз сияқты болып қалдым да кеше енді. Каждыйына енді сезімің білдіре беретін болсаң, енді білмеймін жобада сенің соңғы есімің қандай болып аталатын. Біржан, мен сонда көп жігіттердің жасай алмаған нәрсесін жасаған үшін кінәлімін ба? Мен, Біржан, мен есе көңіліңе келсе ренжіме, сен мына жерде мені легкомысленная деп айтып отырсың ғой. Сол сөзің үшін әрине жауап бересің, бірақ алдағы уақытта. Бірақ мына жерде кешегі сенің мына жерде отырып айтқан сөзің, дірілдеп прям қойған сұрағың мені прям бір қызғанып тұрған адам сияқты болып қалдым да. Комментарийлердің 80% Біржан қызғанып жатыр деп жазып жатыр, білесің ба? Сен кеше өзіңнің эмоцияңды ұстай алмай мына жерде маған сондай сөз айтып қойдың. Мен бірақ, Біржан, бір нәрсе айтқым келеді саған. Сен сияқты ынжық жігіттердің кесірінен мына мен сияқты қыздар пайда болады, түсінікті ма саған? Сенің мына жерде үміткер болып отырған кезде сенің мына айым деген сен бывшаяң бар ғой, сол отырды ғой, ол да тап мен сияқты қыз, понимаешь? Сен деген Біржан, сөзіңді айта алмай осы жерде мысық болып отырған кезде, айым саған сөзін жүргізді, сен сол кезде подкаблучник болып отырған кезде саған көп деген сөздер айтылды, сен үндемей оттың. Қазір қазақимын деп, қазір отырып қазақимын, қазақимын деп сен сол кездегі түсіріп алған өзіңнің абыройыңды көтергің келіп отқан шығар. Бірақ мен айта кетейін, қандай сен Біржан болып солай қалдың, сен солай до конца қаласың, понимаешь? Иә, егер сенің айтып тұрмын ғой жаңағы, сендер қанша әдемі боласыңдар да, бірақ енді маған ұнамай тұрса мен не істеймін сонда? Сенді айтуым керек па, сен маған ұнайсың деп өзімді қинап апаруым керек па? Базар жоқ, әдемі шығарсың, бірақ өзіңе әдемісің да. Мен бұл жерде өзімнің жан дүниесі әдемі қызды іздеп келдім да. Тоқташы енді, бір сөз берші енді. Әдемі қызды іздеп келіп отқан жоқпын да, мен бірге оған қоса жан дүниесімен әдемісің іздеп келіп отырмын да. Маған керек емес анда эфирде әдемі болып отырады да, ал іштей ондай әдемілігі жоқ адам маған керек емес. Жақсы, басқа қатысушылардың, Мария, сабыр сақтаңыз, басқа қатысушылардың ойын білгім келіп тұр. Мына жерде Біржан мен Мариямның арасындағы диалогтың басты тақырыбы сол қыздардың алғаш боп жігітке сезімін білдіру туралы болып жатыр ғой. Ерасыл, мына жерде кәдімгідей батыл болып кетті. Ассалаумағалейкум бауырым, қош келдің.
Эй, Дико айналайын. Алын айтып кетедім ғой, Дико айналайын деп айтам деп сол деген сөзім дұрлап кетті. Бұл жерде деген бір жанынан күйіп пісіп отқаны, алында көкейімде алып қойып отқаны, Мария мен қатты өзіне сынға алма, бірақ деген мен айтқым келіп отыр, сен деген қазіргі жігіттердің 80%-ы ынжық болып кеткен, сезімін білдіре алмайды деп. Ол қазір болсын, 20-шы ғасырда болсын, тас дәуірінде болсын, ондай жігіттер болса да қыз баласы негізі бірінші болып сезімін білдіреді деп ойламаймын да. Олай деген сен қазір айтып отырсың да, жігіттердің кесірінен мен сияқты қыздар туындайды деп. Ешқашан қыз баласы бірінші жігітке қарай қадам жасамаған. Ал қыз баласы жігітке қарай қадам жасап, сезімін білдіріп, не болмаса сен маған ұнайсың, танысып көрейік та десе, ол жігіттің ойы деген уже 180 градусқа өзгеріп кетеді де, саған басқалай қарап кетеді. Андай қыздар мүмкін түсінбейтін шығар, бірақ мына жерде біраз жігіттер түсінеді, қандай оймен қарайтын деген уже деген, мына қызбен бір екі күн сөйлесе салайын, сосын болды жібере саламын ғой деген оймен қарайды. Сол үшін кешегі дұрыс істегенді дұрыс құптамаймын. Былай әдемі жақсы қыз, иә, бірақ кішкене ұяңдық керек болып отыр да, жаңағы айтып жатсыңдар, сосын ауылдан шыққан айналайын деген сөздерін бір біріне тықпаңдар деп. Білмеймін, бәріміз ауылдан шыққанбыз, айналайын деген керемет сөз. Енді айтып отырсыңдар ғой, сол деген керемет сөзді. Ей, бірақ Мариям айтқым келіп отқанындай, өйтіп жігіттерге либо қыздарға бір біріне қатты шаппай ақ қойыңдар, керек емес деп ойлаймын. Ең бастысы деген сен деген кеше сезімін білдірдің, бірақ деген жігіттің біліп отырдың ғой саған деген жоқ деп айтатын деген біліп тұрдың, ол деген айтты мен сол қызға нақты ғашықпын, ол қыз маған жоқ дейтін болса мен осы жерден жобадан кетемін деп. Сен соны біле тұрдың да, қазір орнынан тұрып бардың, ол кезде мысалы деген сен кішкене ақылға салып деген уже жоқ дейтінді бәрі анық болып біліп тұр ғой деп, ол жерде медет саған иә дейтін болса, ол жерде медет 200 болатын еді. Медет өз сөзіне жауап бере алмайтын адам болатын еді, өйткені бір қызды жақсы көремін деп тұрып сенімен жарайды танысып көрейін десе, ол жерде медет өте дұрыс жасады. Ал сен деген кішкене дұрыс жасамадың, соны айтқым келіп тұр. Қазір Мариям, асықпаңыз, қыздар жағын тыңдайықшы. Мадонна, сіздің пікіріңіз қандай? Мен просто түсінбей жатырмын. Біржан, сенен бастайын, иә. Біржан, сен айтып отырсың да, қазаққа жата ма екен қыздың бірінші сезім білдірген дейсің. Бірақ осы жерде отырған кезде сенің өзіңнің аузыңнан шыққан болатын. Қыз бала бірінші сезім білдірсе, ол нормально деген сияқты. Так что давай өзіңнің сөзіңе өзің қарсы шықпай қой. Және де ол жерде прям Мариямның авторитеті түсті, сен ішкі жан дүние анау мынау ужасный екен дейтіндей. С каких это пор сен деген просто қыз бала барып біреуге сенімен танысып көрейік дегенге бола ішкі жан дүниең ужасно деп айтуға қандай құқығың бар сенің? Иә, сен айтып отырсың ғой, иә, қандай құқығы бар. Ол соны біле тұра, күйетінін біле тұра барды ғой соған. Барма деп тұрса да ол барды ғой, неге барады сонда? Сонда өзінің сонда артқа эфирдің артында қарап отқан туған туыс бауырлар не деп айтады сонда? Қыз баласы барып өзі сезімін білдірген қалай сонда? Өзінің абыройы жоқ па, намысы жоқ па сонда? Ты это говоришь, как будто ол барып бір деген, о, менің күйеуім болшы деп на колене отырып сөз салғанда айтып отырсың ғой. Сонда не осы жерге келіп отқан барлық қыздар, үміткерлер, сонда барлығының намысы жоқ па? Сонда сөйтіп айтатын болса егер, онда каждый еркекке, сонда Мариям каждый еркекпен үйлене бере ма? Сонда мен түсінбеймін. Каждый еркекке барып, иә, мен сені ұнатамын. Сана сезіміне айналайын бар ғой, ерасыл айтқандай. Сонда бұл жерде Мариямның сезімі өтірік болып тұр ма? Сонда 200 болып тұр ма сенің ойыңша? Айтып тұрмын, мына жерге келген кез келген үміткер, саған да келген үміткерлер, кез келген еркекке келген үміткерлер айтқан болатын, мен мынандай баланы ұнатып келдім деп. Сонда олардың барлығының намысы жоқ па? Сол сұраққа жауап берші сен бірінші. Тоқташ, Мадонна, бұл жерде үміткер вообще басқа тема. Сен бұл жерде қатысушы, ол басқа қызды ұнатамын деп тұрса мына жақтан шығады да, жоқ, мен сені ұнатамын деген ол не әңгіме? Ұнату емес, танысып көрейін, танысып көрейін. Өз аузынан шықты ғой, сен эфирді дұрыстап қарасайшы, айналайын. Смотри, ұнатам, просто ұнатам, танысып көрейін деді. Мына жерге келген үміткерлер де ұнатамын деп айтқан болатын. Деді ғой, ұнатам деді, эфир дұрыстап қарасы. Мен айтып тұрмын, вот именно мен айтып тұрмын. Ұнатам деген, в чём тут проблема? В чём тут проблема? Сені одан бір анандай бір ұят нәрсе істеп. Мадонна, жаңағы үміткерлер жайлы айта кетейінші. Мысалы, бірінші жаңағы ұнатам деген әңгімеге айта кетейін. Басында тұрған кезде Мариям ұнатам деді, одан кейін келген кезде адам ретінде ұнайды деді, одан кейін жай ғана танысып көргім келеді деді. Ол танысып көргісі келсе де келмесе де өте дұрыс емес, өйткені деген ол жаңа да айтып кеттім, медет басқа қызды жақсы көремін деп тұрды. А басқа келіп жатқан үміткерлер туралы айтасыз, ол намысы жоқ па деп. Бұл жерде мысалы мен деген үміткер қабылдап отырсам, и мен тұрып мен Диананы жақсы көремін деп отырсам, и маған бір үміткер келсе, сол кезде ол деген намысы жоқ па, өйткені деген мен басқа қызды таңдайтынымды біліп тұрып. А бұл жерде бәріміздің басымыз бос, мысалы деген көбісі деген сезім жоқ болғаннан кейін ол деген бұл жерде деген келесі алып маған деген ешқандай қыз алдында келген үміткерлер ойбай Ерасыл, мен сені күйемін сүйемін саған сразу бірден байға тиемін деп айтқан жоқ, бәрі танысып көру үшін келіп жатты. Ал бұл жерде Мариямның танысып көремін деген өте дұрыс емес, өйткені қанша күннен бері танысып білісіп жүр, ағалық қарындас ретінде деп жаңағы өзінің аузынан шықты, бірақ одан кейін ары қарай сезім пайда болып кететін шығар деп әңгіме айтып тұр, ол керек емес. Ағалық қарындас болып жүрсеңдер солай қала беру керек, сезімді ары қарай ұлғайтамын демей.
соны айтып келіп тұр. Ал үміткерлерге вообще тіл тигізбей қой, олардың да қарсып көру үшін. Мариям, сізден сұрай кетейінші, енді көпшілік айтып жатыр, ортаға шықтыңыз, бір жанды айтып жатыр. Өзіңізді қайтаратынын білсеңіз, онда неге ортаға шықтыңыз? Расында да менде айтты ғой, басқа қызды ұнатамын деп. Жоқ әлде ойладыңыз ба? Ана қыз шықпағаннан кейін менімен танысып көргісі келет шығар деп. Жоқ әлде сыртта сөйлесіп жүрген кезде сондай үміт сыйлады ма сізге? Ана ханым, біз сыртта қалғарымыз ретінде сөйлестік. Мен жайымдай жеге шыққандағы ойым, медеттің жобадан кеткен бір жаңнан қалаған жоқ, және де танысып көргім келді. Сол үшін мен ортаға шықтым. Мен және де шыққан кезде, адам қобалжыған кезде, былай айтады ой, мен адам ретінде деп айтуды, мынажи тұрған кезде адам ретінде ұнайды деген сөзімді, адам ретінде деген сөзді қолдануды ұмытып кеткен, может быть. Мен отырған кезде бірақ айттым, адам ретінде маған медет ұнайды, сондықтан әрі қарай танысып көргім келеді. Егер иә болса иә, жоқ болса мен орныма отыруға дайынмын деген сөзді айтқан болатынмын. Бұл жерде бір жан бұрмалаудың қажеті жоқ. Мен сені айта алмаған сөзімді айтып тұрмын. Саған деген енді, иә, саған деген уже енді көңілім қалды, мен уже білмеймін, өзіңнің намысыңды қай жаққа таптаттың кеше, мен уже көзқарасым өзгерді. Енді өзің білесің, енді өзің өмірің, мен тек саған енді совет те бере алмаймын саған уже. Міне қараңызшы, Анна ханым, біздің обществода бар ғой, мынандай мәселе бар да. Просто шығып, ол жерде мен тағы да қайталап кетейін, бір постыдный, бір ұялам дейтін нәрсе көріп тұрған жоқпын. Ол просто танысып көрейін деді. Қанша осы жерде жүрсе де, бір қызға сезімін айтса да, көріп тұр, ол қыз шықпайын деп тұрған. Из-за этого кішкене бір үміт бар ма деп айтып тұр. Одан бөлек біздің обществода мынандай бар да, Анна ханым. Қыз бала мен ұл баланың теңдігі деген нәрсе бар да. И получается, типа, ұл балаларға барлығы болады, ал қыз балаларға ештеңе болмайды деген нәрсе бар да. Ол нәрсені мен түсінбеймін негізінде. Көбінесе даже семьяда өмір сүріп жүргенде көптеген еркектер бетеді, мен таңға дейін жүре аламын, даже төрт әйел алу дегеннің темасында айтып жатыр, иә. Мен деген бізге еркектерге төрт әйел алуға болады, ал мен ал қыздарға болмайды дейді. Сондай көптеген нәрселерді көрген кезде мен ішім кетті, кәдімгідей ішім кетті. Біздің Қазақстанда феминизм деген нәрсе жоқ екеніне. Негізінде ұл баланың бір саты жоғары тұру дегені көптеген еркектер дұрыс түсінбей жатады. Осы жерде, Мадонна, сөзіңізді бөле кетейінші, қай бір күні бізде Мехмет әйел мен ер азамат тең болу керек деп айтқан болатынсыз. Бірақ жаңа ғана Біржан жасағаның дұрыс емес, Мариямның қадам жасағаны сезімін білдірген кезде сіз қол соққан болатынсыз. Сонда қайсы пікіріңіз, қай ойыңыз дұрыс? Тең болу керек па, қыздарға рұқсат па бірінші сезім білдіру, әлде Мариямдікі қате ма? Жоқ, былай енді тең болу дұрыс, мен соны әлі сондай пікірім бар. Еркек азамат мен қыздар тең болу керек, бірақ Мариямның істегені дұрыс болмады да. Ол кезде Медет өзі шын сезімін айтты, ол сезімін айтып уже жобадан кетуге дайында, сондай шындық сезімін айтып жүр. Ол жерде просто танысып көрейін дегенде, білмеймін, солай ойлады ма Медет, менімен танысып кете ма деп, ондай істемейді. Сол үшін Мариямның істегені ол жерде дұрыс болмады. Егер де Медеттің орнында сіз болсаңыз, және Мариям сізге келіп танысып көрейік десе, сіз не дер едіңіз? Жоқ, қабылдамаймын мен. Мен бір қызға сезім болса, бірақ ол қыз шыққан жоқ қой, ол қыздың басы бос емес. Енді соны күтемін мен. Ары қарай бір жыл бола ма, екі жыл бола ма, үш жыл бола ма, он жыл болса да күтемін мен. Жақсы. Сезім болса сол. Або, сіздің ойыңызды білгім келеді. Алдынан бері осы жаңағы жұбы ортаға шыққан кезде де айтқан болатынбыз, қайсы нәрсені жігіттерге жасауға болады, қай нәрсені қыздарға болмайды деген сияқты. Мына жерде әлі де арақатынас немен аяқталды, жоқ жалғасады білмейміз. Осы тақырып жөнінде жігіт пен қыздардың теңдігі. Негізі қыз бала әрқашан еркек адамнан бір саты төмен болу керек та. Қазіргі кезде қыздар ол нәрсені жігіт адам екеуі бірдей болу керек дейді та, бірақ сөзбен ғана бірдей болу керек дейді та, бірақ барлық ауыртпашылықты еркек адамға салып қояды та. Қыздар осы нәрсемен ақ, бірақ сен еркексің ғой, сен бүйтуің керек, бүйтуің керек деген сөздермен ғана жігіт өздері бір саты көтеріп тұрады та, бірақ сөзбен жоқ теңдей болу керек дейді та. Мысалы ол нәрсе қазір біз осы жерде осы нәрсені істеп отырмыз, бірақ ар жақтан көрген адамдар уже соған қарай өзгереді да. Біздің телевизордан ар жақта көріп жатқан адамдар ол нәрсе, былайша айтқан кезде менің де ара қатынасыма сол нәрселер, кейбір қатысушылардың осы ортада отырған пікірталастардың ол біздің отношениеге араласқан сондай әңгіме.
сол нәрседен кейін де уже қыз бала өзгеріп бастайды. Басында келген кезде негізі мүлдем басқа еді. Осы ортада болып жатқан пікірлер, жан-жақтан айтылып жатқан сөздер тең болу керек, жоқ, жігітіңді тыңдама деген сияқты, өзің сөзіңді айтып қал деген сияқты әңгімелермен уже қыз бала, я, мен де айта алады екен ғой деп жігітке тік қарап сөйлеп бастайды. Осы орайда кім айтты сондай нәрсені? Назира, сен де өзіңнің ойыңды айт жеткіз деп ортадағы қатысушы деп айтып жатсыз ғой. Мысалы кім болды? Жоқ, Аннахан, сондай енді пікір көп қой бұл жетті. Сол пікірлерге байланысты кетеді көбінесе. Мадонна, қателеспесем, сіз де өзіңіздің ойыңды, ойыңызды айтқан болатынсыз. Қыз баласы ер азаматты тыңдаса да, иә. Иә, негізінде Абон айтып отқан сөзімен дым да түсініп отырған жоқпын. Қыз бала деген басын көтеріп, бетіп сөйлеуге болмайды деген теманы. Неге именно сен оған барлығын запрещать ете аласың? Анда барма, мұнда барма, мен рұқсатымсыз еш жерге шықпа дейсің да, а ол просто саған, саған тіке қарап сөйлей алмайды. Неге айтшы? Мен ол жетте Назираға ештеңені запрещать етіп қойған жоқпын. Просто бір ауыз ескертіп жүр дедім. Мен оған сол күнге дейін мына нәрсені істеме, жоқ, бармайсың, жемейсің, ішпейсің деген жоқпын. Мен просто болмайтын нәрселерді айтам, я, мынау дұрыс емес деген нәрселерді айтам, бірақ дұрыс нәрселерді істе деп айтам. И айтып жатыр ғой, запрещен, ешқандай запрет қойған жоқпын мен сол күнге дейін. Бар, просто бір ауыз ескерт, мен біліп отырайын деген сияқты әңгіме. Иә, енді теңдік туралы айтып жатырмыз ғой. Венера, сіз қалай ойлайсыз? Бір саты төмен болу керек па, ел адамы, жоқ әлде ер азаматпен қатар жүру керек па? Жоқ, маған берсеңіз 10 саты төмен тұру керек сияқты. Жалпы ешкімге жағымпазданғым келмейді. Ана ханым, расында да ешкімге жағымпазданып, ер азамат ол керемет, барлығы жақсы, мәселе ода емес. Егер де сіздің таңдаған ер азаматыңыз болса, ол сізді алақаныңызға аялап, сөйтіп ұстайтын болады. Егер де әр қашанда сағыласып, түсіндіретін болсаңыз, біз тең, біз өмірде тең болу керек. 21-ші ғасыр мәселе ғасырда емес. Ғасырмен теңесіп жатқан ешқандай дүние жоқ. Сол үшін ойлаймын, ер азаматты в любом случае сыйлау керек дегендей. Бірақ ер азаматқа да бір айтатын бір ойың болу керек қой. Егер де просто айтамыз ғой, бесхарактерная, бесхребетная болып бүкіл жасап жатқан дүниесіне келісе беретін болсаң, әрине жігітті жалпы ішін пыстырып жіберуге болады. Және де жігітті онда қасиеті бар, мойынға мініп алатындай. Сол себепті бір грань, мера дейтін дүние болу керек деп ойлаймын. Жалпы Анна ханым, айтып кетсем бола ма, кешегі ситуацияға байланысты? Медетке әлі күнге дейін жыным келіп отыр да. Енді өздеріңіз білесіздер, медетпен қанша жыл болды араласып келе жатқанымызға. Просто білмеймін, не қандай ситуация болған. Мариямға жалпы айтып кеткім келіп жатыр да. Мариям, сіз өзіңізді кеше бір спасатель ретінде елестеттіңіз ба? Жоқ әлде бір иммунитет берем деген бір ой болды ма? Сол кезде қандай оймен жалпы ортаға шықтыңыз деп ойлаймын да. Біржан, мен әрине келіспей отырмын. Біржан ауыр сөз айтып отыр. Біржан, кешіріңіз, тиіп кетсе де. Енді білмеймін, ішкі дүние қандай, жеңіл жүрісті, бір өте қатты жүрекке тиетін сөз деп ойлаймын. Тем более оның алдында сізде бұндай ситуация болған жоқ дегендей. Бірақ Мариям, қыз баласыз ғой, сонда не ойладың? Жігіт басқа қызды ұнатамын деп тұр. Егер де екі суретін жігітті қалайтын ба едіңіз, бас тартып 10 минуттан кейін жарайды, Мариям, біз бірге болайық деген сөзді естігіңіз келді ма? Менің жүрегім ауырып жатқан Мариям, маған шынымды айтса, маған абсолютно бәрібір. Қатысушыларға сезім білдіресіз ба, жоқ әлде кадр сыртында тауып басқа дүние, бір жаман, бір жақпайтын бір дүние жасайсыз ба? Мәселе ода емес. Менің жүрегім ауырып жатқаны бір ақ нәрсе, қаншама адам жазып жатыр. Сонда бағдарламаның шынайылығына нұқсан келтіріп отырсыз да. Расында да отырып үміткер күтем дейсіз да, танысқым келіп отыр дейсіз. Қалай болғаны, қаншалықты бірге жүреміз, бірге уақыт өткіземіз де, бірақ айтқан сөзіңізге қазір өзіңіз адам ретінде дейсіз, ағам ретінде құтқарғым келіп отыр. Кеше маған сұрақ қойды, Мадонна қойды, қателеспесем, ұнайды ма, ұнамайды ма? Мен сразу айттым, маған ешкім ұнамайды ағайындар арасында. Ағайын ағайын дейміз де, бірақ құтқару барысында осындай жалпы жаңалықтар естіп жатамыз. Мен ойлаймын, Мариям, сіз секілді әдемі қызды это не красит, шынымен де. Мариям. Мариям. Венера, мен тағы да айтып кетейін, бұл жерде жақсы көрумен адам ретінде ұнатудың ара жігін ажырата білу керек сияқты. Және де екінші мәселе, мен тағы да айтып кетейін, қазір 21-ші ғасыр, мен заманауи қызбын, танысып көргенде тұрған ештеңе жоқ. Мен бұл жерде 10 адаммен жұп болып айырылысып кетіп жатқан жоқпын, сондықтан жай танысып көргенде тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Мадонна. Жаңағы Анна ханым, теңдік дедім ғой, соған қатысты тағы да қосарым бар. Негізінде бізде тағы да просто кішкентай мәселеден көптеген мәселе шығып тұр да. Бізде обществода әйелдер, көптеген әйелдер
таяқ жеп жүр, семьясында таяқ жеп жатыр. Олар деген просто шығып, өздерін ойын типа еркекке айтқанына бола, сен әйелсің, үйде отыр, сен әйелсің, мен бетіме қарап сөйлей алмайсың деген нәрселер көп та. Просто мен өзімнің кәсімді ашқым келеді, немесе мен өзіме жұмыс істегім келеді десе, соның өзіне де сен әйелсің, сен қақың жоқ, сен балаларға қара деген біздің обществада бар, ерасыл ондай, жоқ десең де бар. Және де бізде ана ханым, неге мен көбінесе ауылда тұрғым келмейді деймін, иә? Көбінесе ауылда қысқа киімді жүрсең де, ауылда анандай, ойбай, мынау анандай, мынандай, сен қыз емесің ба деген, ұялмайсың ба деген де басып тастайды. Ал нормально қалада қыздың правасын білетін адам түсінеді. То, что қызда да вкусы бар, өзінің жан дүниесі бар, оның да өзінің сүйетін заттары бар, істегісі келген деген заттарды түсінеді. Ал вот көп деген нәрсе айтқым келді, анда ханым, ойым уже анда ұшады, мында ұшады уже. Жақсы, Ерасыл осы тұрғыдан жауап бере кетсеңіз. Иә, осы тұрғыдан жауап беріп кетейін. Жаңағы сен деген ауылда деген қысқа киініп жүрсе айтады деп тұрсың. Мысалы, былай айта салайын, сен деген қалада, сонда ауылда без разницы, сен 22-ші ғасырда болсын, бірақ андай көтін көрсетіп жүрсе, сол деген абырой деп ойлайсың ба? Мысалы, реально керек дегенші. Одан кейін теңдік деп айтып жатсың ғой. Мысалы, асханаға қара, сен деген бір ресторанға тамақтануға барасың, и саған жігітің айтады, қыз бен жігіт бір сатыда тұрады екен, счет 50 мың теңге шықты, сен 25 мың шығар, мен 25 мың шығарамын дейді. Бір машинамен таксимен барасың, айтады 500 теңге болды такси, сен 250 теңгесін төле, мен 250 теңге төлесін де, сен айтасың, сен еркексің, қуасың ба, сен деген еркек болып маған деген ары бері жасау керексің, сен деген мықты адам емессің байсың. Ертең той болып жатса, тойда 5 миллион теңге кетті, сен әкешіден маған 2,5 миллион теңге берсін, мен 2,5 теңге миллион беремін де, сонымен 50-50 екеуміз тең боламыз деп. Жоқ, айтатын болса, сендер қыздар айтасыңдар, сен таза еркек есалан екенсің дейсіңдер. Сондай кезде жоқ, біз тең болмаймыз, сендер еркексіңдер, сен жасау керексіңдер. Ал осындай жағдайда кездесе, біз қыздар деген еркекпен бір сатыда тұрамыз дейді. Сен қабырғадан жаратылғансың. Жаңа Венера жақсы айтып кетті, Венера ханым деген он саты болсын төмен тұрамын деген, кез келген ақылы бар, миы бар қыз деген еркекпен бірдей тұрамын, мен емес еркектен жоғары тұрамын деп айтпайды. Ерасыл, сен разноправиемен именно мужской заттармен женский затты айыра біл да? Мысалы айтып жатқан жоқпын, ойбай еркек адамда от жағу керек, әйел адамда от жағу керек дегенді айтып жатқан жоқпын мен. Обществода мысалы жұмыстың өзінде, мысалы Ерасыл, мысалы нормально түсіндіріп кетейін, иә, жұмыстың өзінде әйел адам, например, аз ақша айлық алады, правильно, еркек адамға қарағанда. Бар ондай обществода, біздің обществода бар ондай, именно потому что әйел адам декретке шығады. Аз зарплата беріп қояды, еркек кесіп саған көп зарплата беріп қоя ма? Бар ондай біздің обществода, бар ондай, бар бар. Жоқ, қай жұмыста көрдің, сен қыз баласысың, сен әйелсің, мен саған 50 мың теңге беремін, сен еркексің, мен саған 150 мың теңге беремін. Жақсы, Мариям, осы тақырып тағы да созылып кетті, мына жерде үміткер отыр, бірақ бағанадан бері сіздерді тыңдап отырмын. Ерасыл, нақты өзіңізге пікір айтатыныңыз бар болса, кішкене сөздеріңізді жинақтастырып, дұрыстап айтатын әңгімеңізді, иә? Жағымсыз сөзді қосудың қажеті жоқ. Жаңа өзіңіз не айтқаныңызды біліп отырған шығарсыз. Не айтқан білемде, ол сөзде ешқандай жамандық жоқ деп ойлаймын. Әдебиетімізде бар сөз, мысалы. Эфир барысында айтылатын сөз емес. Әдебиетімізде жазылған сөз, ол қазақ әдебиетінде бар сөз, ол ешқандай жамандық жоқ деп ойлаймын. Оқитын болсаңыз, ол жерде жазылған неше түрлі сөздер бар. Егер де барлығын осыны эфирге шығаратын болса, қандай адам болғанымыз? Айттым ғой сізге. Жай ғана айттым, түсіну керек шығар енді. Керек емес ол сөзді қолдану. Мариям, осы тақырыпқа нүкте қояқшы. Анна ханым, мен әжі айтып кететін бір жағдай, Ерасыл, бәрін материалдық дүниемен ғана өлшеп қоясыңдар да, бүйтіпше моральдық құндылық қайда? Менің мына жерде айтқым келіп тұрған нәрсе, мен осы уақытқа дейін қаншама шетелдің психологтарын, коучтарын оқып келдім да, кітаптарды қаншама, әлде оқу үстіндемін. Бірақ бір айта кететін жағдай, әйел адам ер адаммен үйленген кезде әйел адам бала сыйлайды ғой, ол білесің ба қанша ер адам әйел адамның сол сыйлығын берген қаншама өте алмайды, сен білесің ба соны? Мына жерде счет бірдеңе деген әңгіме айтпай ақ қой, 50-50 деген, ол ер адамның оның джентльмен екенін көрсететін нәрселер бұл жерде деген. Сондықтан мен айтқым келіп тұр, тек қана материалдық немен өлшеніп қана қалмай, моральдық құндылықтарды бұл жерде есепке ала кету керек сияқты. Енді әркімнің өзінің шындығы бар, кешелі бері болып жатқан жағдайды талқылап жатырмыз. Енді Мариям өзі түсінген шығар, пікірлерді де оқып жүрген шығар, қатысушылардың ойын, ол дұрыс жасады ма, бұрыс жасады ма, ол жасалған дүние. Бірақ алдағы уақытта жасайсыздар ма, басқа қатысушылар жоқ па, сәл ойлану керек сияқты. Егер де адам басқа біреуге сезімін білдірсе, демек ол келесі адамның сезімін қабыл алмайды деген
деген нәрсені оғыну керек сияқты. Мариям, сіз өте жақсы қызсыз, әдемі қызсыз, мүмкін медетті ұнатқан да шығарсыз адам ретінде. Бірақ барлығына тағы да бір ескерту, ондайларыңыз бар ма, дер кезінде ертерек айтыңыздаршы. Ортаға шығармай, үміткерді ыңғайсыз жағдайға мысалы қалдырмай. Қазірде мысалы Данияр мен Айсұлу отыр, бұлардың әңгімесі жөнінде қалды, қазір қоштасатын уақыт келді былайынша. Тағы да сөйлесе алмадық. Сондықтан енді ренжімеңіз. Өзіңіз байқап отырған шығарсыз, бұларды тоқтату мүмкін емес. Мен мына жерде отырмын ба, отырған жоқпын ба, өзара әйтеуір пікір талас. Сондықтан Айсұлу да сіздер ренжімеңіз. Шешіміңізді білуіміз керек, уақыт әдеттегідей шектеулі. Таныстық жалғаса ма? Иә, Даниярды әлі танып көргім келеді, таныстық жалғасады. Таныстық жалғаса, өте қуаныштымыз. Жаңа енді айтып жатсыз ғой, кішкене қысылам, билегенге деп. Енді билемейтін болсаңыз да бір керемет видео түсіріп келіңіздер келесі жолы. Жарай ма? Көп рахмет келгеніңізге, қонағымызды шығарып қалайық.